Hey, сәлем достар, бұл жаңа айдар, авто жексенбі деп аталады. Демалыс күні туристік маршрутпен жүріп өтеміз. Менің астында су жаңа Renault Captur. Видео көру барысында оның плюстар мен минустары туралы білетін боласыздар. Алдымен бензин құйып алайық. Жалпы мен демалысым осылай өтеді. Сенбі, жексенбі күндері машина аламда қаланың сыртына таям. Тойға барсаң тойып бар дейді ғой. Алдымен тамақтан алу керек бәрібір. Ой, рахмет, Ердос. Бас болсын. Күнің сәтті өтсін. Рахмет. Кеттік. Айтшы бақытсың ба осы қалыда. Мен де тырыстым, бірақ та олмадым. Балдарда тек барға қанығатын шақ. Каптюрдың кілті қызық екен, карта сияқты. Айтпақшы, мұндай кілтпен push start батырмасы базада жүреді. Ауырыға мені езуде, ауырыға мені еңгізуде. Бұл көлікке мінгендегі алғашқы сезім жеңілдік. Каптюрдың салмағы 1400 кг, компакт кроссовер үшін бұл орташа салмақ, бірақ CVT 1.3 литрлік турбо мотормен жұптасады, ол 150 ваттың күшін береді. Ал жеңіл электрлі рөлі бұл жеңілдік сезімін толықтыра түседі. Қазір біз асы үстіртіне бар жатырмыз. Соңғы рет 2 жыл бұрын кәдеге жарайтын кадиллакпен көтеріліппін. Құлжа тас жолмен шығыс бағытта жүріп, есік деген жазуды көргенде оңға бұрып, обсерваторияға тура тартамыз. Экопостта адам басына 478 теңгеден төлейміз. Және демаламыз. Жігіттер, шынымды айтайын, Алматы облысының көркем табиғаты бір минутқа да іш пыстырмайды ғой. Қараша ешқаны салып, аты жөнің кім болар, таны салып, ей қарашай. Сүтті шай ешқаймақ салып, бұл өмірден өтейік, ойнақ салып, ей қарашай. Қараша ешқаны салып, аты жөнің кім болар. Че там, Джиги? Эка алымды төлеп сау керек. Жүнді. Сүтті шай ешқаймақ салып, бұл өмірді. Достар, мына жақта сет ұстамайды. Бірақ картамен төлейтін болсаңыз, терминал бар. Бұл өте ыңғайлы. Ассалаумағалейкум аға. Екі адам. Екі адам 955 теңге 60 тиын болады. 955 теңге 60 тиын. Келістік. Рахмет. Кеттік. Жаңа каптюрдің радиатор торы өзгерген. Хром детальдар қосылды, 16 дюймдық жаңа дисклер, шатыры қараланған, толықтай диодты оптика. Ал тұманға қарсы диодты шамдары төңірекке жарқ шашады. Ыңғайлы. Экопост өткен соң нағыз пейзаж басталады. Айтпақшы, жолда абай болыңыздар, таудан тас құлайтыны бар. Қар жатыр, осыны біліп біз қысқы дөңгілектерді салдық, 215-60 профилмен. Қазір толық жетекті қоятын уақыт келген сияқты. Аха. Болды. Бұл нағыз жол талғамайтын көлік.
50 турбомоторы, 1700 айналымда 220 ньютон-метр момент береді. Бұл қозғалтқыш Daimler концернімен бірлестікте жасалған, эксплуатация стартынан бері 2 жыл өтседі, тұтынушылар тарапынан бірде-бір шағым болған жоқ. Қабақ алтын көрпі қызыл ерін, келдесең неге айнаттың терін. Қараңыздар, қандай керемет, табиғатымыздың көркемдігіне көзің тоймайды. Жел гуілдетіп тұр, терезен ашпасам да. Қазір біз 2500 метр биіктіктеміз теңіз деңгейінен. Қыран құстар айналамызда ұшып жүр ғой. Асының климат белдеулері әртүрлі. Үстірттің бір бөлігінде жазда қар аралас жаңбыр жауса, Бартоғай су қоймасына жақын маңда ыстықтан тілің салақтайды. Мұнда ауа-райы температурасы шіліңгір шілде айында 16 градустан аспайды. Жазда қоңыр салқын, қыста аяз. Қазір қалада 15 градус жылы, мына жерде минус 3. Жауыра кеттім. CVT8 Jatco компаниясының жаңа буын вариаторы. Маған Дастерге қойылған 4 сатылы гидротрансформаторлы трансмиссия көбірек ұнайтын. Соны жетілдіріп, 6 сатылы қылып мынаған орнатса күшті болар еді деп қоямын, бірақ менен ешкім пікір сұраған жоқ. Жарайды. Асының климаттық және географиялық әлеуеті зор. Мегаполиске жақын орналасуыда карт-бланш беріп тұр. Қазіргі таңда таушаңғы спорты туристерді тартудың бірден-бір амалы. Егер инфрақұрылымның табиғатқа зияны болмаса, смело курорт жасауға болады. Менің артындағы обсерваторияның құрылысы 1982 жыл басталған. Жоспар бойынша бұл қонақ үйі бар үлкен комплекс болуы керек еді, алайда кеңес одағы ыдырағанда жұмыс тоқтап қалды. Шүкір әйтеуір ғалымдарға 2 телескоп қалды, көктемнен қысқа дейін жұмыс істейді. Маған ұнамағаны сұйық отын тұтынуы. Паспортта көрсетілген 7,5 литрден әлдеқайда көп жейді. Каптюрдың базалық нұсқасы 7 миллион 300 мың теңгеден басталады. Жалпы қалай машина сіздерге ұнады ма, жоқ па? Жаман емес е, былай. Отбасылық кроссовер ретінде қарастыратын ба едіңіздер? Жалпы бүгінгі видеоны толыққанды тест-драйв ретінде қабылдамаңыздар. Бұл әшейін менің демалыс күнім туралы шағын шығарылым. Арасында астындағы машинаның техникалық мінездемесі туралы айтып отырдым. Лайк бас барнаға жазылайық. Келесі көріскенше. Чао.